Саламатсыздар ма әріптестер? Қашықтықтан оқытуда әр сабағымызға оқушылардан кері байланыс алып отыру өте маңызды. Бүгін мен бағалау жүйесіндегі тәжірибемен бөліскім келіп отыр. Яғни оқушыларға тест тапсырмаларын ұйымдастыру, бақылауларды ұйымдастыру, бөлім бойынша бақылау, 90-дық бақылауларды ұйымдастыруға бір үлгісін көрсеткім келіп отыр. Ол үшін мен бірінші Google-ға кіруім керекпін. Осы жерде Google-ға жазамын. Google формы деп. Так. Google формы деп жазамын. Google формыда осыны басқан кезімде менде мынандай бет ашылады қазір. Открыть Google формы дегенді басамыз. Бізге бірнеше үлгілерін шығарып тұр, бірақ біз пустой файл таңдаймыз. Новая форма, осы жерге жазамын. Мысалы, 6-шы сынып математика деймін. Описание. Тест деймін. Тест тапсырмалар. Енді бірінші ескеретін жағдай, бізге бірінші сұрағымыз ол оқушының аты жөні болу керек. Оқушының аты жөні вариант болмайды, өйткені оқушы өзі белгілеу керек. Яғни текст строка деген белгілеп қойасыздар. Краткий ответті ол өзі жазады. Енді обязательно вопрос, яғни міндетті бұған жауап беруге міндетті, сол үшін соны белгілеп қойасыздар. Енді қосу батырмасын басу арқылы біз келесі сұрақтарды енгіземіз. Мысалға, екінші сұрақ не болуы мүмкін? Сыныбы. Бұл жерге варианттар жазуға болады. Мысалға, мен 6 Б-ға беремін, 6 В-ға беремін, 6 К-ға беремін деген сияқты. Бұл жерде оқушы өзінің бір жауабын таңдайды. Оған да жауап беру міндетті. Келесі плюс батырмасын басу арқылы үшінші сұрағымызды таңдаймыз. Үшінші сұрақ мен мысалға былай жазайын. Мына жерде менің материалдарым бар, осының ішінен мен бір сұрақ таңдайын. Мына сұрақты алайық, копировать. Өздерің жазсаңыздар да болады. Мына сандардың медианасын таптық. Енді вариант, мысалға 3, 4, 5, 7, 9 деймін. Енді оны мен бұны настройкаға кіремін да енді. Мына жерде общий презентация тесты деген тұр. Тестті белгілеймін да, оны ашып қоямын. Яғни мен бұл жерге дұрыс жауапты өзім енгізіп қоямын, сол арқылы тексеруіме оңай болады. Так, бұл жерде мен мысалға 5 деген жауап таңдаймын да, оған балл беремін. Мысалға 1 балдық есеп. Готово. Тағы бір сұрақ құрастырып көрейік. Екінші сұрақ. Екінші сұраққа бұлай құрастырсақ болады. Қазір копировать. Екінші сұрақты мен барлық 3 таңбалы сандарды жазыңдар дейді. Яғни мен бұны ішінен біреуін таңдауға емес, яғни өзіне жауап жазуға қалдырамын. Бала өзі жауап береді, сол арқылы балл алады. Готово. Енді келесі сұрақ бізде. Енді фото қойсақ болады. Мысалға, мына батырманы басу арқылы біз сызбасын сызуымызға болады.
осы жерден үлгілер шығады. Обзорды басамын да. Обзорды бассам, маған мысалға мына бір фото керек дейін. Открыть. Міне, осы жерде мен жазамын. График бойынша функцияны жаз деймін. Енді осы жерге варианттарын белгілейміз. Мысалға, бірінші вариант жазайық. Y тең X. Y тең 3X. Y тең 1,5X деген сияқты. Тағы бір вариант қосайын. Y тең 5X дейін. Енді ответке жазып қоямын. Мен дұрыс ответті сөйтемін да балл беремін. Мысалға мен бұл есепке 3 балл беремін. Готово. Енді осылай өздеріңіздің сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Мына тест түрінде де белгілесеңіздер болады. Оқушы өзінің жауабын еркін жазатын қылып белгілесеңіздер де болады. Суретті де қоюларыңызға болады. Енді мен бұны отправить етемін. Отправить еткенде маған почтамен отправить етуге болады, және ссылкамен. Осы ссылка деген таңдаймын. Ссылканы копировать етемін. Сөйтемін да оны WhatsApp веб арқылы WhatsApp-тағы чаттарыма тастаймын. Ставить, отправить. Міне. Ссылка кетті. Енді бұл оқушыға барады, оқушы ашып көреді. Оқушы ашып көрген кезде оның алдында осындай парақ ашылады, ол жауаптарын жазады. Мысалға, Анар. Аты жөні. Сыныбы 6Г. Мына жерде медианасын тап дегенге жауап мысалға 5 болу керек еді, мен 4 деп қате жаздым дейін. Функцияның графигін табуым керек. Графигін таптым. Мына жерге өзімнің жауаптарымды белгіледім. Мысалы 478, 784, 748 деген сияқты мысалға өзінің жауаптарын белгіледі. Ол бірнеше жауапты жазды дейді. Енді отправить деймін. Балаға бала жауабын бірден сол жерде көруіне болады. Мысалы, ответін көремін дейді, басады. Міне, ол 5 сұрақтың 3-еуіне дұрыс жауап берді дейді. Яғни ол мына сұраққа дұрыс жауап бермепті, медианаға. И барлық 3 таңбалы сандарды жазыңдар деген, ол толық жазған жоқ, 3-еуін ғана жазды. Сол үшін оған дұрыс жауап берген жоқ дейді. Міне, 1-еуіне дұрыс жауап беріпті. Осылай көруіне болады. Енді бұл оқушының өзінің жауабын көріп отқаны, ал сіз ол жауапты қалай көресіз? Мысалға, жаңа біздің формамызға қайтып ораламыз. Міне, вопросыйдың қасында ответы деген тұр. Сол жерге қарасақ, міне, отдельный пользователь деген тұр. Соны бассаңыз, кім жауап берген көре аласыз. Міне, Анардың жауаптарын көруге болады. Мынаны қате жазыпты. Екінші есептен де қате кетіпті. Үшінші есепті дұрыс шығарыпты деген сияқты көре бересіздер. Сіздерге көрсеткім келгені осы болған. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.